Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігін. Күн яқшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Басылаймыз кітап білімнің ашқышы деп аталған бізім радио беруімізді. Әлмеге салған қосымын, атыңды сенің даңқылатты, яшауыңның өміріне ярқын ызды салдырды. 2016 жыл белгілі айтырылған әлеміміз Әшім Имам Маземұлы Шейхалиев яшадан тайды. Ол үйкін йойым құрын оғай халқына республика туыл әбәрі қоңысы юртларға да. Әшім Шейхалиев ноғай халқының белгілі сыйлы әлімі, әдебиетші, фольклоршы, тарихшы, эмадаятшы, филология әлімлерінің кандидаты, баспаланған, ем баспада мақталған 14 әлімі кітаптың, ем 80-нен артық мақалалардың авторы болған. Әшім Имам Маземович 1936 жылда Икон халқы ауылында туған, Дондағы Ростов университетін құтылған. 48 жылдың бойында Қарашай Шеркеш ілімі тергеу институтта құлық еткен. Мұнда ол тамада ілімі құлықшысы, сектор басшысы, институттың әлім секретарі болып істеген. 2016 жылдың жазлық айының басында өзінің 80 жылдық мерекесін байрамлау күндерін алды. Әшім Шейхалиев бір құжырлы хабар айтқан еді. Бүгін болса, біз сол хабарымызды қайтаралап, басынан сізді бәлі радио тыңлаушыларымыз тыңлама шақырамыз. Хабарымыздың аты «Штоксплайт». 1974 жылда маға ілімі тергеу институтқа кездерден телеграмма келді. Муса Курманалиев өлген деп. Соны мен редакцияға бардым. Редакцияда Ноғай газетінің редакторы Энвер Жәнібеков. Оға айттым, неге десең, Жәнібековтің атасы Абдулхамид Шаршембиевич Жәнібеков сол Мұсамен бірге құлық еткен ағалініндей болып, елдас болды. Жәнібеков еткен затларды ол ялғыз өзі етке жоқ. Мұса Курманалиевтің Зейд Кайбалиевтің басқалардың ярдамынан еткен. Бір адамнан құлық бітте қоймайды. Етіп бармаға керек деп. Редакциядан маға қосаққа адамда табылды. Фазил Апасович Абдулжалилов айтты. Мен барамын деді. Мен барамын. Муса Курманалиевке мен баратағаным. Ел сайын, не десең, ел сайын Қараноғайға Тарамауға, қайдан білейм, Нефтекум районы, фольклор жиып, экспедиция етіп баратағаным. Барсақ, Тереклі мектептен туын, Қарағас ауылдан, Исалған ауылдан, Күнбатар ауылдан, Ескі Лениннен, Яңы Лениннен, Қарасу ауылдан, Калининнен, түрлі-түр басқа ауылдардан заттан, арваман, атпан, заттан, Мұсада көмек болып адамлар келгенлер. Сол заманда Фәзіл, екеуміз қарап тұрмыз әші, Фәзіл деп айтты маға, «Вот көріс ма қайтып болатаған» деді. «Әшім» деді, «Сен» деді, «Меннен кішкейсің» деді. «Саға мен өсетайда мені сөйле» деді. «Аманат, маға бірзат қабола қалса» деді, «Мені ұрағаліне көмексіз». Мен айттым, Фазил Апасович, сіз әлде яссыз аттерді, мен сағы өсиеті айтырман. Ай, орақ әліне көмексіз деді. Мен соғы разы болдым. Енді сонда кеші қонып қалдықта Тереклде, бізді үйіне шақырған адамлар бөтінді мені. Не десең, мен онда кірмеген фольклор язбаған адам үй қалға жоқ. Фазилді Ол Фазил Абдулжалилов мында туып мында өскөнтті, книгада оның карты бар елбетті. Но картаға кімдің ондай заманда бастеп книгады ізлеп, анасын Фазилді ізлеп еректі. Үйіні шақырып сыпырат тізіп, тостақанлар тізген адамлар болды.
и көп деп те айтпа. Но біз Мусады көмегі яназға барған адамлар рюмка көтеріп болмаймыз, келіспейді. Сөйтіп біз ас ішіп қондық та сонда ерттеңмен кезлерға шықтық. Автобусқа. Кезлерға бар ятырған автобусқа. Келдік кезлерға. Бұлай қалдырған ерімде бар екен. Ertesi gün Tereklide bizde toxtatıp keşke deyim bizde yibermey. Su işveseniz de as işiniz deyip anau şaqır, konaqqa mınau şaqır. Nau Abdüljalilov Fazil, nau degenleyinin şıp turalı adamlar Fazil'in qolunu alıp zat etip süytip bizde. Biz ilawa keşke tura şıqtık. Kizlerga, qaytpağa, min votqa. Sonda kelgemiz kizlerin konaqıyını. Al konağı idi, bir orında yok. Registrator şaytadı. Bir orında yok dedi. Orus. Tıskesik aşıldı da, büyük, yarasıklı, mazallı, yas, kırıp geldi. Men bloknotumda sermedim de bloknotu şıxarıp, Stokes Blight, Elmurza, Fernandovich deyip yazdım da, asıldım. Anau so aşkışın aldı da, Kete verdi, ol anda ikinci şarlakka, basamaklarga yetke yok aldı. Men onun artından şakırdım. Yoldas dedim ben, orşa. Yoldas dedim ben. Bu basamakka baskantta, vay, suyun kuramöy, basın burup, şta, dep. Biraz davazın kotere verip, kat etip baytadı. Şta, dep. Men turdum da, men divanda oturan yerinde söyleyeyim. Тұрдымда мұның қасына бардым. Менім сұрауым бар саға дедім. Не зат айтқан маға деп сен. Что вы хотели? Мен айттым. Біз дедім. Мұны ол менім ағам. Ноғайдың икон жазушысы. Абдулжалилов Фазил. Мен со жазушылардың үстінен. Кітап жазамын. Шейхалиев. Сенің... Атын, отшестлан, тұқымын бек сейірге қалдырды, дедім мен. Штокс Блайт, Эльмурза, Фернандович. О, қайтып болады. Қайтып болғанын білгім келеді. Яс айтты. Мен қырым ноғайман, деді. Мен де ноғайман, деді. Штокс Блайт тұқымым. Қырымды немесілер алған заманда, деді. Менім анам, деді. Bir nemes soldatqa erge bargan dedi. Ondan aur ayaqlı olup qalgan dedi. Nemesler quulgandan soň dedi. Vlast dedi, menim anamdı. Onu 8 yıl süt kesip tutnaqta oltırıp çıqqan. Menim tutnaqta tuğanman dedi. El Mirza dep noqaşa atağan. Sütüp ben men Stokesplayt El Mirza dedim. А өзім деді, Италиядың ана Германия мен мажасында, Италиядың керуінде, Германия мен мажасында көп немес итальян атларын, Фернандо, Зат, Талай-Пылай деп, ерісті деген атларын. Бұларда қатынас бар. Ене сүйтіп болғанды. Мен айттым, сау бол, берекет берсін. Амында не түйірісінді? Менің бір құлығым бар, деді. Дербентте бір құлығым бар, деді. Махашқаладың арияғында. Со құлығымды бітірек болып бар ятырман, деді. Алашы игілікке көрсек, құлығың болсын, елің ашық болсын. Ардайымда насыплі бол, өмірің ұзақ болсын, деп. Мен де тіледім тілек, ол да тіледі. Енді тілі. Bu menimin Noğayşa söylemegi şalıstı. İkon Noğayşa taza ustalığı yok. No basını tesip gözünü şıxarıp Noğayşa söylüydü. Ene sol yoluğuz. Menim esimde kalan. Sonu men sölü Qoban Noğaydın halkına, Noğaylarga, Noğayşa bilgen adamlarga da bildirgim geledi. 19-cu yüzyıllık ömründe köp türlü halk Osmanlık imperiyaga aldanıp,
ата юртларын таслап кеткенлер. Солардың бірісі Қырым ноғайларының ақында хабардың бір кесегін тыңлаңыз. Ara buldan neşesi
Vay kırılıp dolgan ulu tuğaylı. Бөлі елдасылар сөйлеттің Лаңыз Хасан Жемакуловтың бірек ятлауларын. Балалығым қайдады, ат етіп тал шыбықтан, шаң көтеріп юырған балалығым қайдады, батпақ суда айланған, шоқырақта юынған балалық шағым қайдады, тас қораға йорғалап, сол зауыққа тоймаған балалығым қайдады, Орам бойлап юырды басқа біреу, шоқырақта юынады басқа біреу, басқа біреу ақ теректен тымалайды, басқа біреу тас қораға йорғалайды. Балалығым түссе есімге, балалығым түссе менің есімге, көз алдымға еліншік сен келесің, толқынларың топарласып ылғада, ағынларың ақтарылып ағасың. Балалығым түссе менің есімге, көз алдымға ақ тәрек сен келесің, япырағың яссыланып яйылып, ақ мамықтай құшынларын бересің. Балалығым түссе менің есімге, Көз алдымға атам, анам келесіз, сыйлы атам, еліншіктің қасында, сұлу анам, ақ теректің астында.
Seni körsem, seni körsem yolğandan sәспеклей мен сүйгөнүм, отқа түскөн тамызлыктай тутанады жүрөгүм. Распай калган күнлөрүмдү сагынаман изилеймин, көктү япкан булутлардай кайгыраман кеземин. Акку ырын эспесең, күлтүс көккө ынтылма, ай ярыгын күтпесең, сүйү отун кымтама. Кайтерсин сен сүйгөнүм? Eğer menim ömürüm, kıska bolıp sürünsem, orta yolda yığılsam, kaytersin sen süygönüm. Orta yolda yığılıp, kambak bolıp tığırıp, suuk habar yayılsa, kaytersin sen süygönüm. Eğer menim süygönüm, kara yerge komilip, toprakka aylansa, kaytersin sen süygönüm. Toprakka ol aylanıp, bas kazıkka sen tayanıp, yamağattı yılatsan, kaytersin sen süygönüm. Tandır suğudu, kaygı basıp külkü kuğuldu. Yatıp yatpayman, oylap tappayman, baktı bizde nege ayırdı. Yas yürüğün senin sığıldı. Yaşau yolun birden bu oldu. Aldı zamansız, bizden sorausız, aldı baktı yasla yanındı. Sıyt ettirdin asret anağa, sıyt ettirdin saulay aulğa. Köz yas kettiydi, esken kettiydi, yürgön şağın kunap yaşauğa. Yumuldular senin közlerin, kaltıradım etim kogörüp. Bezgek biledi, seni özledim, şalınğanday körüp sözdürü. Üş yansağa termülüp kaldı, kara şaşım birden ağardı. Kayda barayım, kaydan tabayım, sabilerge sende yatadı. Ökünüşlük ettim yaşaudan, ayrılıp kaldım tayaudan. Küydüm üşümden, senin üşümden, kargır edim sülü kayada. Küydüm üşümden, senin üşümden, kargır edim sülü kayada. Kargır edim sülü kayada. Bəli, ulaslar, sonman bizim bugünkü radio berumu sonuna geldi. Yaxşılıqla qalınız.